Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге бұл Қазбизнес арнасы. Бұл интернеттен ақша табуға арналған канал. Достар, егер де біздің арнаға тіркелмесеңіздер, обязательно тіркеліп, осы видеоға обязательно лайк басуды ұмытпаңыздар. Сонымен қатар біздің соңғы видеороликтерімізді көріп кетіңіздер. Ал біз бастаймыз. Достар, мен бүгін Aviso деген проект жайлы айтатын боламын. Бұл жерде қалай ақша табамыз? Міне, бұл жерде задание деген раздел бар және де әртүрлі рекламодательдердің заданиясын орындаймыз. Бұл жерде қалай ең мықты заданияны орындау керек және өкінбей орындау үшін. Бұл жерде, мысалы, қарасаңыздар, мынау звездочка бар, яғни бұл фильтр арқылы рейтинг бойынша ақша табамыз, яғни кімнің пяти звездочкасы бар, сол арқылы ақша табамыз. Міне, мына осы пяти звездочкаларды орындау керек. Неге? Мысалы, біреуіне кірейік. Осындай задание, новый задание орындау арқылы әрі сіздің балансыңызға тез ақша түседі. Сонымен қатар сенімді заданияларды орындай аласыздар. Одан кейін мына жерде өздеріңіздің статустарыңыз болады. Орындаған сайын сіздер рабочий болады, яғни басында кәдімгі новичок сияқты статус болады, одан кейін рабочий кетеді. Рабочийдан кейін ары қарай өзіңіздің дамыта бересіз аккаунтыңызды. Аккаунт дамыту не үшін керек? Ол тек рекламодательге керек. Не үшін? Себебі рекламодательдер өзінің осындай выполняющий адамдарын жинау арқылы көп рефбек жинайды. Сол арқылы олар өзінің, яғни статусын көбейтіп алады. Основной баланс деген басу арқылы біз бұл жерден ақша шығарамыз. Мен Киви кошелекке шығаратын боламын. Міне, вправо итердім, «Выплатить» деген батырманы басамыз. «Выплата на Киви кошелек успешно произведена» деп тұр. Енді біз Киви кошелекке кіреміз. Міне, достар, мен өзімнің Киви кошелегіме кірейін деп жатырмын. Пин кодты тердім, қазір көретін боламыз. Міне, история выплатаға кіремін. Міне, көріп отқандарыңыздай, 6,74 рубль мен успешно шығарыппын. Сайттың ссылкасы менің Казбизнес деген телеграм каналымда тұр. Дәлірек айтқанда, мен сіздерге қазір тауып беремін. Міне, достар, Aviso Biz деп тұр, яғни осы жерде тұр. 221 адам көрген. 22 августта шығарамын. Сіздермен болған мен, Казбизнес арнасы. Бұл интернеттен ақша табуға арналған канал.